Алтыншы тақырыбымыз музыка тыңдау. Тұлғалық безендіруші эмоциялық образды қабылдау және бағалау, халықтық музыкалық шығармашылық үлгілерін түрлі тарихи дәуірмен кәсіби музыкалық өнерінің орындаушылық нұсқауларын салыстыру. Музыканың басқа өнерімен байланысын анықтау. Ән салу, хор мен, ансамбль мен және де жеке ән салу, классикалық вокалды музыка, халықтық және қазіргі әндер үлгілерін сүйемелдеусіз бір дауыста және екі дауыста орындау, аспаптық шығармаларының тақырыптарын әндету, музыкалық ойды орындаушылық нұсқаулары арқылы жүзеге асыру, вокалды импровизациялау тәжірибесін байыту, музыкалық пластикалық образды бишілік құралдарымен жеткізу және тұлға бойына байыту, аспапта ойнау, қарапайым аспаптарда музыкалық орындаушылық әрекет тәжірибесін кеңейту, аспаптық импровизация, вокалдық және аспаптық шығармаларының таныс әуендерімен композиция құрастыру, музыкалық шығармаларды драмалау, музыканың эмоция образын сахналық құралдармен көркем ойын жеткізіп құрастыру және сахналық нұсқауларын іздену. Музыка және қазіргі технологиялар, ақпараттық коммуникативтік технология арқылы музыкалық шығармаларды қабылдау, түсіру, әрлеу және құру. Шәкірттерді дайындау деңгейіне қойылатын талаптар: музыканы үйрену кезінде оқушы білу қажет. Музыканы өнер ретінде ерекшелігін, көркем мәдениетіндегі музыканың маңызы мен шығармашылық синтетикалық түрлеріндегі оның рөлін, өмір проблемаларын музыкалық өнердің сәулеленуін, кәсіби және халықтық музыкасының негізгі жанрларын, музыкалық образдардың көптігі мен оның даму тәсілдерін, музыканың негізгі формаларының, халықтық, отандық, орыс және шетелдік композиторлардың шығармашылығын, оркестрлердің түрлерін, негізгі аспаптарын, аттарын, көрнекті композиторлар мен атақты музыка орындаушылардың аттарын меңгеру, музыкалық шығармаларды эмоционалды образды қабылдау және сипаттау. Халық шығармашылығын орыс, шетел және қазіргі музыканы есті арқылы таны білу, мәнерлеп жеке орындау, сүйемелдеу мен сүйемелдеусіз орындау, хорда екі дауысты шығармаларда өзінің партиясын орындау, музыкалық шығармаларда салыстыру кезінде жалпы және оны ерекшелігін, табиғи дыбыс ырғағы, музыка жанрлары, стилінің бағыты, музыканың образының музыкалық драмалығы, аспаптық және вокалдық жанрлардағы таныс әуендерді есту арқылы танып орындау, түрлі музыкалық аспаптардың оркестрдің үнін айыра білу, күнделікті өмірде және тәжірибелік әрекетінде алған білімі мен икемділігін қолдана білу, вокалдық аспаптық музыкалауда, жора жолдастарының арасында, музыкалық сабақтарда, мерекелерде, музыкалы туралы ойлары мен талдауы, тыңдаған орындалған шығармаларға өзінің пікірі, музыкалық өз-өзіндік білім алуы, музыка туралы әдебиетпен танысу, концерттерге бару, музыкалық спектакльдерге, радио, теледидар хабарларын тыңдау, бүгінгі күні музыкалық құбылысына өзінің қатынасы. Осымен біздің тақырыбымыз аяқталды. Келесі жетінші тақырып – симфония, опера, сюита. Симфония көне грекше үйлесімділік, үндестік, оркестрге арналған музыкалық шығарма. Әдетте симфониялар аралас құрамдағы үлкен оркестрге жазылады, бірақ шекті камералық, үрмелі және басқа оркестрлерге арналған симфониялар да бар. Симфонияға хор және жеке вокалдық дауыстарды қосуға болады. Концертке құрылымы жағынан байланысты жанрдың симфониялық концерт, аспаппен оркестрге арналған және концерттік симфония 2-ден 9-ға дейін жеке аспап сияқты түрлері бар. Аналогия бойынша симфония атауын жанрлық құрылым элементтерімен бірге хорға немесе аспапқа, фортепианоға алуға болады. Симфония басқа музыкалық жанрлармен тоғысып, симфониялық сюита, симфониялық фантазия, симфониялық поэма, симфония кантата сияқты гибридті жанрларды құра алады. Классикалық симфония веналық классикалық мектептің композиторларымен жасалған, әдетте циклдік соната түрінде жазылған 4 бөлімнен тұрады. 19-20 ғасырларда
кең тарады. Академиялық музыкада симфония, драма, немесе әдебиетте роман сияқты орын алады. Ол оркестрдің жаңа, бұрын белгісіз болған құрамына және аспаптық музыканың ең маңызды саласына симфониялық музыка ұғымымен біріктірілген. Вокалдық музыка. Музыка аспабын сүймелдеуімен немесе сүймелдеуінсіз жеке әншіге хорға арналып жазылған музыкалық шығармалар. Ән, романс, ария, опера, оратория. Вокалист дауысы, дыбыстарының көмегімен ән айту. Опера Италияның еңбек шығарма деген ұғымды беретін сөзінен алған опера музыкалы, драмалы көп бөлімді шығарма. Симфония оркестріне арналған көп бөлімді аспапты шығарма. Фольклор, ұлттық салт-дәстүрлік әндер, билер, аспаптық шығармалар. Ән, үнділік, көркемдік қасиеттері бар әуеннен құралады. Романс испан тілінен алынған, орта ғасырда Испанияда жергілікті роман тілінде айтылатын лирикалық әндер пайда болып, 17-ші ғасырдан бастап романс жанры болып тұрақталып, басқа еуропалық елдерге тарайды. Романстың әннен айырмашылығы 2-3 бөлімнен құралып, кең ауқымды терең сезіммен, баяу екпінмен орындалатын ән. Жай әндер мен романстардан басқа көлемді әндер де бар. Олар ария, ариетта, аризо, каватина, баллада және тағы да басқа. Баркаролла итальян тілінен қайық, қайықшылардың, балықшылардың әні. Өте салмақты, өлшемі көбінесе 6-8. Элегия грек тілінен аударғанда ән көңілсіз, терең ойлы, мінезді болады. Фортепианоға арналған атақты элегиялар, оркестрге арналған серенадан алынған элегия, дауысқа фортепианоға, виолончелиге арналған жатады. Кантата латын тілінен аударғанда өлең айту, ең басында аспаптық сүймелдеу, жалғыз дауыста айтылатын пьеса түрінде пайда болды. Кантатада операдан кейін дамып, кең ауқымды тарала бастады. Ол өзіндік ерекшелігімен қалыбы жағынан, арниялық мінезі жағынан операға жақын болады. 16-шы ғасырлардың аяғында Флоренцияда композиторлар мен әншілердің қауымдастығымен көркем үйірме ашылып, өнердің көне түрі қалпын келтіруге үлкен жұмыс жасады. 17-ші ғасырларда Италия кантатаның маңызды бөліктері махаббат лирикасымен ерекшеленеді. Кантата кен қанат жайды, көбінесе Германия мен Англияда неміс атақты композиторлары Бахтың шығармашылық өнерінде жоғары орын алды. Осылайша 300-ге жуық кантатасы жарық көрді Бахтың. Осымен біздің тақырыбымыз аяқталды. 8-ші тақырып – кешілік өнер. Музыка аспаптарында орындалатын шығармаларды аспаптық музыка деп атайды. Қазақтың домбыра, қобыз, сыбызғы, шертер сияқты ұлттық музыкалық аспаптарында орындалатын әуен, саз, күй деп аталады. Бізге жеткен ең көне күйлер – күй атасы, Қорқыттың шығармалары. Күй – бағдарлы мазмұны бар, көркемдігі жоғары аспаптық жанр. Онда табиғат құбылыстары, алатау, саржайлау, көбік шашқан, тарихи оқиғалар, ел айырылған, жеңіс, халық мерекелері, тойбастар, балбырауын, жан-жануарлар, аққу, қоңырқаз, көк ала ат, аңыз ертегілер, маңлық зарлық, қос күйізді ескендір, жеке адамдар, байжыма, адам сезімдері, қуаныш, сағыныш тағы да басқа түрлі оқиғалар мен құбылыстар суреттеледі. Күй тақырыбы мен мазмұнына қарай аңыз, күйлер, тартыс күйлер, тарихи күйлер, арнау күйлер, лирикалық күйлер, психологиялық күйлер болып жіктеледі. Қазақтың аспаптық музыкасы 18-ші ғасырдың соңында жоғары деңгейге көтерілді. Бұл кезеңде Байжұма, Боғда, Махамбет, Майжігіт сияқты күйшілердің атақты кеңінен мәлім болды. Құрманғазы, Дәулеткерей, Тәттімбет, Ықылас, Қазанғап, Сейтек, Дина, Сүгір сияқты өнердегі үлі тұлғалар елеулі үлес қосты. Домбыра күйлері орындалу мәндері мен құрылымдылық ерекшеліктеріне қарай төкпе және шертпе деп аталатын екі үлкен түрге бөлінеді. Төкпе күйлер тұрақты екпінмен өлшемде оң қолдың тұтас сілтенуімен орындалады, ал шертпе күйлер көбінесе жалғас дауысты болып қол саусақтарының ұштарымен орындалады. Қазақтың ең көне күйлерінің көпшілігі қобыз күйлері. Ежелгі түркі тілдес халықтарда қобыз күйлері жыраулар өнерінен бастау алады. Қобыз күйлерінде бұрынғы бақсы сарындары да көп кездеседі. Бұл өнерді дамытуға Ықылас және Жаппас Қаламбаев, Дәулет Мықтыбаев сынды ұлы күйшілер зор үлес қосқан.
Қазақтың ежелгі аспаптық музыкасы аса бай көркемдік тереңдігімен ерекшеленеді. Рухани мәдениеттің қазынасы ретінде ұрпақтан ұрпаққа жалғаса бермек. Қазақтың халық аспаптық музыкасының бүгінгі күнге жетуіне атақты домбырашылар Дина Нұрпейісова, Махамбет Бөкейхановтар, Қали Жантілеуов, Ғылман Хайрошев, Төлеген Аршанов, Смағұл Көшекбаевтардың сіңірген еңбектері ұшан теңіз. Домбыра қағып шертіп ойнайтын ішекті музыкалық аспап. Қазақтың ән күй орындаушылық дәстүріне байланысты домбыра аспабының бірнеше түрі бар. Олардың тек пішінің әрқилы болып келеді. Екі түрі кездеседі, негізінен екі шекті болып келеді. Қазақстанның батыс өңірі арқа мен солтүстік шығыс өңірлерінің домбыралары ел арасында көп пайдаланылады. Қобыз музыкалық ішекті аспаптар, аспаптың шанағы терімен қапталып, ысқыштары мен ішектері жылқының қылынан жасалады. Ертеде қобызды бақсылар құдіретті ретінде пайдаланған. Бұл қобыздың ішектері сымнан жасалады. Жетіген көп ішекті музыкалық аспап, кейбір ғалымдар жетіген сөзі жеті байлық, жеті қазына дегенді білдірсе, десе кейбір аңыздарда ол жеті хан деген сөзден шыққан. Жетіген деген атау тегінде жеті және ән сөздерінің бірігімен құралуы мүмкін дейтіндерге пікір бар. Шертер шанағы терімен қапталған қазақ халқының ең көне музыкалық аспаптарының бірі шертіп ойнау тәсіліне байланысты шертер деп аталған. Құрылысы жөнінен домбыра қобыз аспаптарына да ұқсас келеді. Шерттерде көбінесе шертпе күйлер орындалады. Шертіп саусақтың басқы жағымен орындалатын күйлер орындалады. Осымен біздің тақырыбымыз аяқталды. Келесі тақырыбымыз қазақ музыкасының хронологиясы. Қазақтың дәстүрлі қоғамында музыкалық аспаптар мен жанрлардың репертуар мен орындаушылық формалардың сәйкес жиынтығы бар. Балалар сазды үрмелі аспаптарда ойнаудан көңілді болды, олардың шебердің қолынан немесе жануарлардың, құстардың, балықтардың, көп басты жылқылардың жарқын боялған және жарқыраған жабындарының таңғажайып пішіндерін алған. Музыкалық ойындарды орындау арқылы ананың бесік жыры мен ересек ерлердің әндері мен ілімдері арқылы балалар қоршаған әлемді танып, олардың әлеуметтік мәдени қауымдастығының толық мүшесі болды. Одан әрі тәуелсіз өмір музыкалық міндетті түрде қатысатын жастар ойындары мен ойын сауық қатысу арқылы жаңа көркем білім мен тәжірибе берді. Жас жылдар репертуары махаббат лирикасымен және түрлі түсті қазақ үйлену тойының әртүрлі әндерімен және салт жораларымен байыды. Қалыңдықтардың қайғылы қоштасуы мен жастық шақтың ыстық толқыны дабыл немесе аңдау кезінде аңдауыл, жануар немесе әскери жорық кезінде осыған орай бай салдылық пен тәжірибе жинақтай отырып, үлкен мемлекеттік және қоғамдық істерді атқаруға, қорғауға және халықтық сарт жоралар мен рәсімдерді өткізуге шақырылды. Жастарға музыкалық, поэтикалық нұсқаулар мен философиялық әндер айту мен өмірдің мәні мен қайтарылмайтын жастық шақта тәтті және тез өтіп кеткен уақыттармен бірге жүрді. Жыл сайын ұрпақтан ұрпаққа үнемі жаңғырып отыратын әртүрлі халықтық музыкалық дәстүрлердің толыққанды жұмыс істеуін қамтамасыз ететін және ұлы Абайдың атақты жолдарын тудырған музыкалық өмірлік циклы осындай болды. Дүние есігін саған арналған ән ашты, ән шанды жерге дейін сүймелдеп, ән жердегі қуаныштың мәңгілік серігі, сондықтан сезіммен ұлттың барлық рухани мұрасы 20-шы ғасырдың басына дейін жазылмаған түрде дамып, атадан балаға, ұстаздан шәкіртке өткеннен кейін болашаққа ауыздан ауызға берілді. Музыкалық дәстүрлердің өзіндік ерекшелігін олардың қазақ қоғамының өмірі мен күнделікті өміріне және көркем шығармашылықтың басқа түрлерінен ауызша және поэтикалық тұрғыдан бөлінбеуін алдын ала анықтады. Дамудың бастапқы кезеңінде музыка толығымен ежелгі көшпелі қоғамның қажеттіліктеріне бағынышты болды және ең маңызды діни және күнделікті рәсімдермен бірге жүрді. Қазақ этносының қалыптасу кезеңінде пайда болған ірі эпикалық аңыз жырларды жыраулар орындады. Олар бастапқыда әскери магия мен ата-бабаларға табыну рәсімдерін басқаруымен байланысты болды. Халық жадында жүздеген астам аңыз сақталған, олардың әрқайсысында қыл қобыздың сүйемелдеуімен орындалатын мыңдаған поэтикалық жолдар
халық шығармашылығын сүйікті жанрларының бірі болу отырып, Қобыланды алпамыз, Ер тарғын, Қамбар, Қыз жібек, Қозы көрпеш және Баян сұлу, ерлік және лирикалық, күнделі эпикалық аңыздар. Осымен тақырыбымыз аяқталды. Келесі тақырыбымыз орындаушылық және тыңдаушылық біліктілігін дамыту, музыканы түсінуге, музыкалық талғамын қалыптастыру. Музыкадағы оқыту мен тәрбиелеу үрдісіндегі басты мақсат әрбір жас адамды қоғамдық тірегі, рухани бай, мәдениеті, эстетикалық талғамы зор өз отанының елжанды азаматы етіп тәрбиелеу болып табылады. Музыканы тыңдау және ән салу, күй, жыр сияқты музыкалық шығармалардан үзінділер орындау, кез келген музыкалық аспапта музыкалық шығармалардың мазмұны мен үлгісіне қатысты төл ерекшеліктері және қазақ халқының дәстүрлі музыкалық мәдениеті туралы білім қалыптастыру. Ән мен күйдің идеялық эстетикалық мәнін түсіну, олардың сезімін, мазмұнын болжау, оқу барысында оқытушы мен оқушының қарым-қатынасы, еркін шығармашылық ахуал орнықтыру. Басқа пәндермен байланыс жасау, шешендік өнерін дамытуға ден қою, тіл ұстарту мәселесіне көңіл бөлінеді. Әлемнің басты өлшеушісі ол адам. 19-шы ғасырда табалдырығын аттау сәтінде тұрып, жан-жақты дамыған қоғам ретінде адамгершілік қасиетті жоғары сақтауды талап етеді. Мәдени тәрбиелі сезінуімі солығы өмірдің бағасын сезіне болжай білуіне үйретеді. Тәжірибелік мәні жарықтандырылған бірінші ортақ оқушылардың музыкалық мәдениетін қалыптастыру шығармашылық қабілетін дамыту қарастырылады. Екінші тарауында теория мен тәжірибе ұштастырылып, халық музыкасы арқылы тәрбиелеу жолдары қарастырылады. Ұлттық мәдениетке қызығушылықты арттыру, музыкалық мәдениетін қалыптастыру біздің қоғамымыздың жас мүшені нағыз адамзаттық көзқарасын қалыптасуын тек білімге ғана негізделмейді. Оған қоса өзінің сезімін, бұл және өнердің алатын орны ерекше, себебі біз өнер бұлағынан сусындаған ата-бабаларымыздың музыка және өнер әлеміндегі ірі-ірі тұлғалардың ғасырлар бойы жинаған бай тәжірибесінің арнасын одан әрі кеңітіп дамытуымыз керек. Оқушылардың музыкалық тәрбиесінің тәжірибелік нәтижелігі жоғары көтерілуінің қажеттілігінің алғы шарттары олардың білімі мен музыкалық дамуы болып саналады. Бұл мәселелердегі көптеген ғалымдарымыз зерттеді. Қазақстандағы музыкалық сын саласында әр кезеңдерде белгілі музыка танушылары Ерзакович, Ахметова, Темірбеков, Гончаров, Қоспақов, Қарақұлов және Райымбергеновтер. Музыканы қабылдау әрине күрделі процесс. Осыған орай Кабалевский былай деп жазды: музыкаға деген қызығушылық музыкаға әуестену және оны ұнату, оның ғажайып сұлулығын түсіну үшін қажетті шарт. Сонда ол өзінің тәрбиелік және танымдық рөлін атқара алатын болады. Ал музыкаға қызықпаған, онымен айналыспаған, оны ұнатпаған адамға білім мен тәрбие беремін деп сәтсіздікке ұшыратпай қоймайды. Демек, оқытушы өзінің тәрбие жұмысында әрбір оқушыға өз алдын ала жеке-жеке педагогикалық тәсілдер қолдануға болады. Болашақ маманның негізгі міндеті таңдаған мамандығы бойынша теориялық білім мен тәжірибелік дағдысын ұдайы меңгеру болса, кәсіби тұрғыдан қалыптасуына педагогикалық іс-тәжірибе кезеңінің зор көмегі болады. Адамның тұлға болып қалыптасуы жолында халық музыкасының әсері ұланғайыр музыка өнері тек эстетикалық құралғана емес, оның өзге сипаттары да бар. Ұлттық болмыс, мазмұн. Бұл орта мектеп бағдарламаларында осы тұрғыдан да зер салып, әдістемелік тәсілдеріміздің мазмұнын байыта түсуіміз керек ақ. Осымен тақырыбымыз аяқталды.